Тұрмысқа инновацияны дендеп енгізу, коммуналдық шаруашылықты жүргізуде жаңа бастамаларға жол беру. Астанада өтіп жатқан аталған сала қызметкерлерінің халықаралық форумында осындай бастамалар көтерілді. Басқосудың әңгіме өзегі жылуды сыртқа жібермейтін қуат көзін үнемдейтін технологиялар турасында бұл. Сарапшы мамандардың айтуынша, іргелі ел көш бастаушы жұрт деп санайтын Еуропаның өзінде коммуналдық шаруашылықтың 75% ескірген. Және де тиімділігі төмен жүйемен жұмыс жасап келеді екен. Ал бұл көрсеткіш елімізде 95% төңіректей. Сол себепті қазақ елі осындай көрме жиындар өткізу арқылы жағдайды жақсартуға ниетті. Мүмкіндігіне қарай инновациялық жобаларды күнделікті тірлікте кіріктіруде ойда бар. Біздер бұл шараның жайғана көрме ретінде өтіп, іс аяқталғасын жұрттың жан жаққа тарап кетуін қаламаймыз. Қазір дәл осы бағытта кәсіпкерге де тұтынушыға да мәселе шаш етектен. Ал бүгінгі басқосуда дәл осы коммуналдық шаруашылыққа қатысты біраз тақырып көтерілетін болады. Тараптар үшін маңызды дүниелер қозғалады.